3672 чеснокты жеп қойған бауырымызбен біргеміз. Бауырым, қалай өзіңізді сезіп тұрсыз? Күшті. Брат, не болды ана? Ей, ей! А, телевизорын қосып қарашы, сериалың бастаған бар. Кім, қойшы, істемейтін телевизорды маған не алдағандай қылып отырсың, қойшы осы. Ей, қарашы, қосып қара, қара, сериалың басталып жатқан ба, қарашы. Ойбай, істеп қойдың ба не? Кетші. Туф, деймін. Менің байым алтын. Е, кетші. Қолынан келмейтіні жоқ. Тек өзі істемей жүр екен ғой, әйтпесе тек туф, қарашы, қолынан бал тамған өнерлі ғой. Кезінде бекер шыққан жоқпын ғой саған деген. Туф, кәдімгі. Е, а, свет жап, істейші жұмыстан, свет жап. Ойбай, жақпын. Лампочканы ауыстырып қойдым. Е, кетші. Мәсі, туф, алтын деймін. Е, сөндірші, кетші. Электриктен да мықты ғой менің, алтын ғой. Кетші. Бриллиант мен бай, Е, молодец. мен кеттім, е. Қаяққа кеттің? Есік алдына баня салам. Алтын ғой мен бай.